Астанадағы қоғамдық орындарда жалға берілетін велосипедтердің дені бұзылған. Тұтынушылардың осылай деп біздің редакцияға шағым қалдырған еді. Бұзылатындай ақ жөні бар, себебі олардың жаңартылмағанына 10 жылға жуықтапты. Станцияларда жеткіліксіз. Велопарк қашан жаңарады? Көрермендердің сұрауымен әріптесім Нұрлан Әбдікәрім тақырыпты зерттеп көрді. Азамат Тәжікбаевтың бұл велосипедтерге деген қызығушылығы бір жыл бұрын пайда болған, өткені такси қызметі қымбат. Ал қоғамдық көліктерді ұзақ күту қажет. Велосипедтер болса жазғы маусымда таптырмас көлік дейді. Бір жағынан денсаулыққа пайдалы. Алайда бұл қоғамдық велосипедтерді мінудің көптеген кедергілері бар екен. Иногда қойған кезде ошибка көрсетеді. Приходится несколько раз қоюға. Біреуінің ауысын, ручкасын жұлып алғандар отыр. Там клей болып қалған, желі жоқ болып тұрғандар отыр. Мұндай велосипедтерді көбіне курьер қызметіндегі азаматтар мінеді. Оларда станцияның саны көбейсе екен дейді. Иногда бывает велостанция вообще пустые. Кейде велосипед алуға бір станцияға барсаң мүлдем жоқ болады. Немесе кемінде бұзылған екі велосипед тұрады. Амал жоқ, тағы да басқа станцияға жаяу баруға тура келеді. Велосипедтерді тапсыру кезінде де солай. Үйіңе жақын жердегі станцияда велосипед қоятын орын болмай қалады. Сосын бір-екі аялдама жүріп басқа станцияға тапсырасың. 1,5 миллионға жуық халқы бар Елордаға 155 велотұрақтың жеткіліксіз екені рас. Мамандар 3 мыңға жуық тұтынушы бар екенін айтады. Ал қалада небәрі осындай 840-қа жуық велосипед бар. Бұдан бөлек 200-ға жуығы істен шыққан. Енді жабдықтарының ауысқан болмаса, бұл велосипедтер 2014 жылдан бері жаңартылмаған. Негізі өндірушінің беретін эксплуатациялық мерзімі ол 5 жылға ғана беріледі. Бір велосипедтің бағасы қазіргі таңда рынок бағасы. Бізде бар велосипедтер Bitwin маркалы, олардың құны қазір 1 миллионнан аса тұрады. А бір велостанция 1 миллион 700-ден аса тұрады. 20 жылы тек акиматқа берілгендіктен қазіргі таңда 20 жылы карантин болды. Карантиннен кейін бөлінген ақшалар бізге жетпеді. Дегенмен алдағы жылдары велопаркты жаңарту жоспарда бар дейді. Өткені тұтынушылардың саны күн сайын көбеюде. Ал қазіргі қолданыстағы велосипедтерді 4 мониторинг топ қадағалап отырады. Бұзылғанын жөндеуге шамамен бір күн уақыт қажет. Сондықтан мамандар азаматтарды да қоғамдық велокөліктерді ұқыпты жүргізуге шақырады. Нұрлан Әбдікәрім, Нұрлан Малгелдинов, Азамат Сәметов, хабар.